Бүгін 9 мамыр Жеңіс күні. Кеңес одағы 1941-45 жылдардағы Отан соғысында фашизмді талқандап, дәл осы күні жеңіс туын желбіретті. Соғысқа 1 миллионнан астам қазақстандық қатысса, оның әрбір 4-шісі елге оралған жоқ. 503 жерлесіміз Кеңес одағының батыры атанды. 110-ы Даңқ орденінің иегері. Соғыс көзінде тылдағы қазақстандықтар да еңбегімен ерен ерліктің үлгісін көрсетті. Фашистерге атылған әр 10 оқтың 9-ы Қазақстанда жасалған. Бұл жеңіс ер жүректілік пен қайсарлықтың, батырлық пен батылдықтың ерен үлгісі. Бүгін еліміздің барлық аймағында салтанатты шаралар өтеді. Біздің тілшілеріміз мерекенің барысы туралы тікелей эфирден әр сағат сайын айтып отырады.